Елбасының биылғы жолдауы білім беру саласындағы негізгі бағыттарға серпін берді. Осылайша министрден бастап еліміздегі оқу орындарының оқытушылары мен білім мекемелерінің жетекшілеріне үлкен жауапкершілік жүктеп, білім саласына қазіргі заманғы әдістемелер мен технологияларды енгізу жөнінде ерекше тапсырма берілді. Елбасы біздің алдымызға көп мәселе қойды. Соның ішінде мына оқу үрдісінде, оқу процесінде жаңа мына білім беру методикаларын, технологияны қолдану мәселесі. Осыған байланысты айтқан нәрсесі мына біздің енді ашылып жатқан жаңа Назарбаев университетінің тәжірибесін алмасу, соны іске асыру, көп нәрсені үйрену. Өте күрделі мәселе деп санаймын.